Астанасы Копенгагенде оқ жаудырған күдіктілерді іздестіру кезінде полицейлер бір адамды атып өлтірді. Жергілікті құқық қорғау орган өкілдеріне мәлімдеуінше, күдікті метро станциясында оқ атуды өзі бастаған. Осыдан кейін сақшыларда қару қолдануға мәжбүр болған. Естеріңізге сала кетейік, бүгін таң сәріде синагогада атыс болып, бір адам көз жұмып, екі тәртіп сақшысы жараланған. Ал кеше кешкілік осы Копенгагендегі дәмханада бетперде киген содыр дәмханада толассыз оқ жаудырып, бір тұрғын қаза тауып, үш полиция жарақат алған еді. Бұл қоғамдық орында Мұхаммед пайғамбарды келемеждеп сурет салған суретші Ларс Вилкс пен француз елшісі сөз бостандығына байланысты пікірталас өткізіп жатқан. Күдікті іс суытып үлгерген. Жергілікті билік бұл оқиғаларды лаңкестік әрекет деп бағалауда.